Кеш жарық ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Ауыл шаруашылығына мемлекеттік қолдау қажет. Сенатор Сәкен Арубаев үкімет басшысына жолдаған сауалында агроөнеркәсіп кешенін дамыту барысында проблемаларды атады. Тұмарға қол жеткіздік. Жылда журналистердің кәсіби мерекесінде өтетін Тұмар ұлттық байқауының бұл жолғы жеңімпаздарының қатарында біздің арна ТДК 42 телеарнасы да бар. Ақтаудағы балабақшалардың бірінде балалар тамақты таласып жейтін сыңайлы. Оған себеп астың жеткіліксіз болуы. Ауыл шаруашылығына мемлекеттік қолдау қажет. Сенатор Сәкен Арубаев үкімет басшысына жолдаған сауалында агроөнеркәсіп кешенін дамыту барысында проблемаларды атады. Депутаттың айтуынша, ауыл шаруашылығының экономикадағы үлесі 5%-дан аспайды, және ауыл шаруашылығы өнімі экспортының көлемі де басқа салалармен салыстырғанда өте төмен. Ауыл шаруашылығы ата кәсібіміз бола тұра бір жолға қойылмай отыр. Президенттің үкіметтің алдына қойған нақты тапсырмалары бар. Ауыл шаруашылық саласын 2 есеге арттыру, өңделген өнімді 70%-ға ұлғайту, агроғылымға көңіл бөлу, ескірген ауыл шаруашылық техникасын жыл сайын 10%-ға жаңартып отыру. Алайда осы аталған істің бірі атқарылмаған, дейді сенатор Арубаев. Ауыл шаруашылығына қолдау жасалып жатқанымен серпіліс жоқ. Мемлекеттік бюджеттен қомақты субсидия бөлінгенімен аграрлық сала әлі де қиындықтарға тап болуда. Құзырлы органдар стратегиялық жоспарлау мен талдаудың жоқтығынан мемлекеттік қолдау шараларын дұрыс пайдаланбай отыр, дейді депутат. Соңғы 2 жылда бұл салаға бағытталған субсидиялар 929 миллиард теңгені құраған. Алайда нақты бір серпіліс жоқ. Экономикадағы ауыл шаруашылығының үлесі 5%-дан аспай отыр. Және экспорт көлемі де басқа саладағы өнімдермен салыстырғанда ең төменгі деңгейде. Сенатор шаруаларға берілетін несие де қымбат, дейді. Бүгінде ауыл шаруашылығына бөлінетін қаржы шашыраңқы және түрлі бағдарламаларға бөлініп кеткен, сондықтан да берекесі жоқ. Шаруаларға берілетін несие мәселесі жолға қойылмаған. Бүгінде ауыл шаруашылығына бөлінетін қаржы шашыраңқы және түрлі бағдарламаларға бөлінген. Сондықтан да берекесі жоқ. Ауыл тұрғындары әлі күнге дейін нақты қандай бағдарламалар бар екенін дұрыс білмейді. Әр қайсысының өз бағыты, өз тәртібі, өз талабы бар. Қағаз басылық басым және пайыздық үстемақысы жоғары. Шаруалар үшін бұл түсініксіз. Соңғы 2 жылда ауыл шаруашылық өнімдерінің 15 түрін әкетуге шектеулер қойылған. Нәтижесінде бизнес келісім шарттарды бұзу, қоймаларда толып жатқан өнімді жою және өндірісті тоқтату сияқты жағымсыз салдарға тап болды, дейді депутат Арубаев. Аграрияның дамуына кедері болып жатқан депутат атаған мәселелер ғана емес, басты проблемалардың қатарына суармалы ағын сулардың жеткіліксіздігі де кіреді. Сонымен қатар тозық жеткен техниканың салдарынан егістік алқапта топырақтың құрылымы бұзылып, құнарлығы күрт төмендейді, дейді мамандар. Егіс алқаптарында зиянкестер еселеп көбейген, ал шаруалар өндірген өнімдерін сатуға келгенде инфрақұрылымның болмауынан, ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу бойынша кәсіпорындар мен көкөніс қоймаларының жоқтығынан зардап шегуде. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жолда журналистердің кәсіби мерекесінде өтетін Тұмар ұлттық байқауының бұл жолғы жеңімпаздарының қатарында біздің ТДК 42 телеарнасы да бар. Телеарна 1998 жылы құрылды. Құрылтайшылары Серік Мерғалиев пен Роза Қабашева. Жүзден жүйрікті таңдайтын бұл байқаудың рөлі маңызды. 2017 жылы Мәдениет және ақпарат министрлігінің бастамасымен құрылған байқау талай үздіктерді анықтады. Биыл байқауға қазақстандық телеарналардың эфиріне шыққан телевизиялық жобалар қатысты. Өтінімдерді республикалық және аймақтық телеарналар, студиялар және кәсіби телевизиялық контент шығаратын компаниялар ұсынды. Үздік өңірлік телеарна ТДК 42 арнасы. ТДК 42 телеарнасы ең үздік өңірлік телеарна. Енді ТДК 42 телеарнасының да тұмары бар. Бұқара ақпарат құралдарының кәсіби мерекесінде үздіктерді таңдайтын Тұмар ұлттық байқауында жүзден жүйріктер анықталды. Төтенше жағдай кезінде түсірілген үздік репортаж, үздік әлеуметтік жоба, үздік ақпараттық бағдарлама, журналистік зерттеу, аналитикалық өңірлік ток-шоулар, балаларға арналған үздік бағдарламалар, үздік тележурналист, ең үздік тележүргізуші өңірлік телеарна барлығы 14 номинация бойынша мықтылар сыналды, таңдалды. Соның ішінде ТДК 42 телеарнасы үздік өңірлік телеарна номинациясын қанжығалады. В прошлом году мы получили награду от рук президента страны. В этом году Тумар, мы очень этого ждали, честно говоря.
Большое спасибо за ваш выбор. Бұл жолы отандық бақтың еліміздегі су тасқынына қарсы іс-шаралары және басқа да жаһандық оқиғалардан таратқан хабарлары сараланды. Журналистердің еңбегін ескере отырып, мәдениет және ақпарат министрлігі биыл да Тұмар сыйлығын табыстады. Бүткіл ұжымның еңбегі деп ойлаймын. Және де осы арнамыздың әр түрлі аймақтардан эфир жүргізіп отырған Ақтөбе, Ақтау, Атырау, Қостанай және Астана тілшілерінің еңбегі өте зор. Және де осындай жетістерге жетеміз деп, үлкен-үлкен биіктерді көріне береміз деп нақты сенімдемін. Сәл тарихқа үңілсек, Тұмар ұлттық байқауы алғашқы рет 2017 жылы мәдениет және ақпарат министрлігінің бастамасымен құрылды. Байқаудың басты мақсаты кәсіби қоғамдастықтың бағалауы арқылы қазақстандық телевизияның индустриясын дамыту. Тұмардың тарихындай 1800-ден астам өтінім келіп түсті, 303 журналист пен шығармашылық топ номинаттар тізіміне енді. Бүгінгі күні 84 эксклюзивті мүсінші өз жеңімпазын тапты. Бәйге жеңімпаздары жылдағы дәстүр бойынша қазақстандық телевизияны дамытуға қосқан үлесі үшін Тұмар мүсіншесіне қоса 1 миллион теңге көлемінде сыйақыға ие болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Биыл Тұмар бәйгесі 8-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. ТДК 42 телеарнасы үздік өңірлік телеарна аталымын жеңіп алды. Осылайша Тұмар мүсіншесімен қатар отандық телевизия саласындағы ең жоғары жетістіктері үшін 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйақыға ие болды. Арнамыздың директоры Рустам Машарипов салтанатты шараға қатысып құттықтауды қабыл алды. Рады вернуться на родину. Бұл біздің телеарнаның және әріптестеріміздің ортақ жетістігі. ТДК 42 телеарнасы халықтың мұң-мұқтажын билікке жеткізуде, тынымсыз еңбек ете беруде. Әріптестерімді осы жетістіктермен құттықтаймын. Ол Жасбектенов бәйтерек ғарыштық зымыран кешені құрылысының қарқынын тексеріп, Байқоңыр қаласының даму жоспарларымен танысты. Сондай-ақ премьер-министр Қазақстандағы алғашқы шыны зауытында болып қайтты. Толығырақ сюжетте. Союз 5 жаңа зымыран тасығыштарын ұшыру үшін Зенит М базасында ғарыштық зымыран кешенінің құрылысы жүргізілуде. 2018 жылы ресейліктерге айлақ жалға берілмейтін болған соң нысанды отандық мамандар пайдаланады. Жұмыс 2028 жылдың мамыр айында аяқталады. Ғарыштан басқа аймақ тұрғындары да таршылық көретін дүниелер бар. Мысалы, жылумен жабдықтау мәселесін жақында Қызылордада пайда болатын жаңа жылу энергия орталығы шеше алады. Ескі жылу энергия орталығының тозуы 75%. Үкімет резервісінен ыстық сумен жабдықтауға 11 миллиард теңге, қалалық қазандықтарды жөндеуге тағы 2 миллиард теңге, жылу желілерін жаңғыртуға 6 миллиард теңге бөлінеді. Жалпы жобаның жалпы құны 215 миллиард теңгені құрайды. Жаңа жылу электр орталығының қуаты 240 мегаватт электр энергиясын шығарса, 277 гигакалори жылу энергиясын шығаратын болады. Қазіргі таңда құрылыс қарқынды жүруде. Жоспар бойынша жаңа жылу электр орталығын 2025 жылдың тамыз айында аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Жаңа нысандар аймақ экономикасын дамытуға септігін тигізеді. Мысалы, премьер-министр барған шыны зауыты. Мұнда өз қаражаты есебінен энергия үнемдейтін шыны өндіретін жаңа желі іске қосылды. Жобаның құны 42 миллиард теңге. Қазір кезде бұның қуаттылық 197 мың тонна жылына шығару. Егер қарайтын болсақ, бұл шыны зауыты Орта Азияда осындай үлкен шыны зауыт тек қана біреу. 30% егер экспортқа бағытталған болса, 70% осы ішкі нарыққа бағытталған. Ал экспортқа біз қазір осы Орта Азия мемлекеттеріне және Ресей, Әзербайджан сол елдерге экспорттаймыз. Бектенов зауытта экономика үшін маңызды объектілерге ақша салуға дейін инвесторларға қолдау көрсету қажеттігін атап өтті. 2023 жылдың екінші жартысында тұтынушылардың сұранысын ескере отырып, China Glass компаниясы Low E қос күміспен қамталған шыны өндірісінің бірінші желісін енгізуге тағы 15 миллион доллар инвестиция алады. Бұл Орталық Азиядағы 5 ел арасындағы бірінші офлайн желі. Сонымен қатар Қазақстандағы алғашқы шыны өндіру зауыты. Біздің осы күміс жалатылған шыны және шыны өндіру жөніндегі компаниямыз Орталық Азия елдерінің қажеттілігін қамтамасыз ете алады деп сенеміз. Республика көлемінде өзекті арал проблемасы үкімет басшысының назарынан тыс қалмады. Елбасының кіші аралды сақтау және дамыту жөніндегі тапсырмасының қалай орындалып жатқанын тексерді. Су қоймалары мен бөгеттердің қалай салынғанын бақылады. Облыстың негізгі су артериясы Сырдария өзені. Оның маңында облыстағы елді мекендердің 80% орналасқан және жергілікті халықтың 93%-дан астамы тұрады. Бүгінде облыста суды үнемдейтін технологиялар белсенді түрде енгізілуде. Облыста 286 мың
гектар суармалы жер болса, оның 190 мыңына ауыл шаруашылығы дақылдары егілген. Суды үнемдеу және экология мәселесі облыс үшін маңызды мәселелердің бірі. Ахнет Галлам, Нұрлан Жамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда жазғы су желісін жүргізу жұмыстары жалғасуда. Өткен жылдары қаламаңдағы елмекендерге 14 шақырым су құбыры тартылған. Осы ретте бұйыл Еркін қала ауылдық округінде 13 шақырымдық жазғы су құбырының құрылысы басталады. Еркін қала округіндегі Балауса ауылының тұрғыны Асан Тахауптың ауласында талтерек жетерлік. Бірнеше жыл бұрын еккен жеміс ағаштары да өнім бере бастаған. Дегенмен бау-бақша егуге су тапшылығы бар дейді тұрғын. Ауыз суымен суарамыз. Бірақ бізде біріншіден жаңа күндіз су напар болмайды. Күндіз напар болмайды. Кешкісін суарамыз, елі таңертең ерте суарамыз. Көріп тұрсыздармыз шарбақтың сыртын. Іштегі бау-бақша бәріне кіредік. Жазғы бұр тартылған жағдайда оны біз қуана-қуана өз көршілердің бәріміз соны күтудеміз. 3500 үйі бар округтегі көшелерде жасыл желек сирек, себебі су құбыры тартылмаған. Еркін қалада жеке үйлерге жазғы су жүйесін жеткізу жұмысы 2022 жылы басталды, бірақ жоба толық аяқталмаған, сондықтан әзірге су берілген жоқ. Осы жұмыстарды осы 2024 жылда жалғастыратын боламыз. Қазіргі уақытта 13 километрдің шамасына тартылып тұр. Жұмыс жалғасады, жобалар жасалынып жатыр. Қалалық әкімшілікке біз өзіміздің жобамызды ұсынатын боламыз. Жобалау сметалық құжаттамамыз дайын. Қала маңындағы ауылдық аймақтарға жайық өзенінен тікелей су жүйесі жеткізілген. Осы орайда жобалық сметалық құжаттама бекітілсе, Еркін қала округінде су құбырын жүргізу жұмысы жалғаспақ. Руслан Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Батыс Қазақстан облысында балық шаруашылығын дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Осы жұмыспен айналысатын шаруа қожалықтары су айдындарына 298 миллион 288 мыңнан аса тұқы шабақтарын жіберген. Толығырақ алдағы сюжетте. Батыс Қазақстан облысында балық өсірумен айналысатын 24 шаруашылық бар. Олар көл мен су айдындарын жалға алған. Биыл шаруашылықтар 300 мыңға жуық шабақты көлге жіберіпті. Облысымыздағы балық шаруашылығы су айдындарын игеру бойынша кей аудандарда көрсеткіші өте төмен екенін көруге болады. Атап айтқанда Бөрлі, Тасқала, Қаратөбе, Жәнібек аудандарында бірде-бір су айдыны балық шаруашылығы айналысуға тіркелмеген. Бұдан басқа балық өсіру шаруашылықтарына бекітілген су айдындарынан бағалы барлық түрлері де жіберілген. Балық шаруашылығын субсидиялауға биылғы жылы 12 миллион 654 мың теңге қаражат бөлініпті. Осы бағыттағы кәсіппен айналысушыларға көлдер мен су айдындары конкурс арқылы беріледі. Заң бойынша жерді пайдалану мерзімі 49 жылға дейін бекітілген. Мәселен, үстіміздегі жылы Жаңақала, Сырым, Теректі аудандарының шаруаларына 39 миллион 600 мың теңге көлеміндегі қаражат Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы берілген. Яғни кім балықпен айналсам дейді, сол жаңағы кәсіпкерге аудан, жаңа қала жерлерінде, жер телімдерінде тұрған мемлекеттік қордағы жер телімдерін аукционсыз, конкурссыз жаңа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының теліміне ару арқылы кәсіпкерге жаңа балық шаруашылығымен айналсам деген кәсіпкерге жер телімін алып беру. 2021 жылы балық шаруашылығы комитеті құрылған болатын. Жергілікті атқарушы орган бұған жіті назар аударып отыр. Республикалық және жергілікті бюджеттен қаражат бөлінуде. Ондағы ең басты міндет балық өсіру. Өйткені су айдындағы тіршілік көзінің азайып кету қаупі бар. Қалай болғанда да осы саланы дамытуға бір атсалысу бәріміздің негізгі жиналып отқан мақсатымыз. Жалға алынған көл ауылдағы жалғыз су айдыны болса, ол көлдерде мал суаруға рұқсат етіледі. Шаруашылықтардың міндеті балық өсіру болғандықтан ауыл халқының көлді пайдалануына тыйым салынбаған. Ал өткен жылдың 5 айында заңсыз балық аулау фактісі бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы 138 хаттама толтырылған. 2,1 миллион теңге айыппұл салынып, оның 1,5 миллион теңгесі өндірілген. Заңсыз айналымнан 779 килограмм балық тәркіленіпті. Балық ресурстарына келтірілген залал үшін заң бұзушылардан 26,5 мың теңге өндірілген. Ал биыл 142 хаттама толтырылған. 2,5 миллион теңге айыппұл салынып, оның 2 миллион теңгесі өндіріліп, 93 келі заңсыз ауланған балық тәркіленіп жойылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтаудағы балабақшалардың бірінде балалар тамақты таласып жейтін сыңайлы. Оған себеп астың жеткіліксіз болуы. Мәселен, 12 балаға 4 порция тамақ үйлестіріледі. Үлгергені жейт, ал үлгермегені ас ішіп отырғандарға қарап отыруға мәжбүр. Бұл жағдай шаһардағы 9-шы ықшамаудандағы нөмірі 29-шы балабақшада болған. Ата-аналар кемшілікті бейнебақылау камерасына жазылған таспадан көрген. Видео әлеуметтік желіде қызу талқыға түсті. Ал білім басқармасының өкілі аталмыш жағдайға қатысты тиісті комиссия құрылғанын мәлім етті. Топтың тәрбиешісінен түсініктеме алынған, тәрбиеші таңғы асты балалар үнемі жемей,
тамақ қалып қойғандықтан азғантай салғандығын түсіндірген. Тәрбиешіге тәртіптік шара қолданыпты. Орын алған жағдайға байланысты бөбекжай әкімшілігі ата-анамен кездесіп кешірім сұрапты. 29-шы балабақшада орын алған жағдай бойынша қазіргі уақытта Ақтау қалалық білім бөлімінен комиссия құрылды, зерделеу комиссиясы. Зерделеу комиссиясы бүгіннен бастап жұмысын бастады. Комиссияның шешімімен барлық ақпарат хабарланатын болады. Оралда қалалық мәдениет және демалыс саябағында жазғы дәмханадан өрт шықты. Төтеншеліктердің хабарлауынша Уф Антана кафесінің шатырындағы 280 шаршы метр аумақты жалын шарпыған. Және әкімшілік ғимараттың 25 шаршы метр аумағы жанған. Өрт орнынан бір көмір қышқыл газ баллоны шығарылған. Абырой болғанда адамдарға зиян келген жоқ. Тілсіз жау түскі уақытта толық сөндірілді. Өртті жоюға департаменттің жеке құрамынан 5 бірлік техникасымен жеке құрам 20 адам жұмылдырылды. Өрт 10 сағат 15 минутта оқшаланып, 10 сағат 32 минутта толықтай жойылды. Жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысында жеңіл автокөлік жүргізушісі ер адамды жазым қылды. Полиция департаментінің мәліметінше оқиға Бөрлі ауданының Ақсай қаласында болған. Лада Приор автокөлігінің жүргізушісі темір жол көшесімен келе жатып, жаяу жүргіншіні қағып кеткен. Оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Маусымның 29-ы күні Бөрлі ауданы Ақсай қаласында Лада Приор маркалы автокөлігінің жүргізушісі жол үстінде белгіленбеген жермен жүріп өтпекші болған жаяу жүргіншіні қағып өтті. Жол көлік оқиғасы салдарынан жаяу жүргінші оқиға орнында қаза болды. Тергеу амалдары жүргізуде. Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев өңірдегі бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерін төл мерекемен құттықтады. Ақпарат майданында абыройлы қызмет етіп жүрген кәсіби мамандардың бір қатары елеулі еңбектері үшін марапатталды. Толығырақ сюжетте. Бұқаралық ақпарат құралдары бүгінде елімізде төртінші билік саналатыны жасырын емес. Осы сала өкілдері арқылы қоғамда алаңдатқан әлеуметтік мәселелер оң шешімін тауып жатады. Кәсіби мерекеге орай өңір басшысы Нариман Төреғалиев сала өкілдерін құттықтады. Іс-шарада өңірдің медиа кеңістігін дамытуға үлес қосқан бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері жиналды. Қазіргі мына глобализация жаһандану заманында бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі жылдан жылға күннен күнге артып келе жатыр. Оны біздер мойындаймыз. Кеше ол туралы президентіміз де жақсы өз айтты. Кетті бәрін сындадыңыздар. Сондықтан кәсіби мерекемізбен бәрі журналистерді бүгін құттықтаймыз. Еңбектеріңізге көп-көп рахмет. Журналист әр саладан хабардар маман болуы керек. Қазіргі қоғамда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің орны ерекше дейді сала ардагерлері. Ыстығына, суығына қарамастан, күні кеше ғана мына су тасығанда біздің нәзік қыздарымыз бәрі де аяқтарына резеңке етік киіп, судың ішінде салқынға қарамай жүрді. Сол енді оның бәрі де қарағанда, телевизордан қарағанда, я радионан тыңдағанда оның бәрі біліне бермейді. Бәрі оңай сияқты болып көрінеді. Бірақ та ол бір информация шығарудың артында неден бастап, журналистен бастап, режиссер бар, звуковиктері бар, операторлары бар. Сондай үлкен жұмыс атқарады. Абыройлы міндеттің жауапкершілігін сезініп, өз қызметін мүлтіксіз орындап жүрген мамандардың бірі ТДК 42 телеарнасының тілшісі Айнұр Төлеғалиқызы. Күндемей, түндемей халықтың жанайқайын билікке жеткізуден аянбайтын жас маман Қазақстан Республикасы президентінің баспасөз хатшысы Берік Уәлидің алғыс хатына ие болды. Бұл мен үшін зор мәртебе, үлкен жетістік дейді телеарна тілшісі. Бұл әрине маған үшін күтпеген тосын сый болды. Жалпы бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері уақытпен санаспай ақпарат саласында еңбек етіп жүрген қызметкерлер болып табылады. Сол себепті барлық әріптестерімді осы мерекемен құттықтаймын. Жалпы осындай еңбегімді бағалаған басшылыққа, сонымен қатар ішкі саясат басқармасына да алғысымды білдіргім келеді. Мерекелеріңіз құтты болсын. Әлеуметтік мәселе, жедел ақпарат, түрлі салада орын алып жатқан өзгерістер жайында қалам тербеп жүрген ақпарат айдыны майталмандарының төл мерекеде еңбектері еленіп, бір марқайып қалды. ТДК 42 телеарнасының қызметкерлері облыс және қала әкімінің марапатын алып, алғысқа бөленді. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. 28-ші маусым бұқаралық ақпарат құралдары күніне орай Орал қаласы әкімдігі шаһар журналистерінің басын қосып мерекелік кеш өткізді. Қала әкімінің атынан сала мамандарына құрмет көрсетілді. Мерекелік іс-шараға қалалық облыстық бұқаралық ақпарат құралдарының ұжымдары және республикалық телеарналар мен газеттердің облыстағы қосындарының меншікті тілшілері жиналды. Салтанатты рәсіммен басталған кеште қала мэрі мен осы салада еңбек етіп жүрген қызметкерлерді кәсіби мерекелерімен құттықтаған Арсен Құбашев қала әкімі Мержан Сатқановтың атынан құттықтауын жеткізді. Бұл күн
Бұдан әрі облыс орталығында атқарып жатқан жұмыстарды жария етіп, тарихи шаһарымыздың тынысымен халықты хабардар етіп жүрген бір топ сала қызметкерлері марапатталды. Өз кезегінде бақ өкілдерді әріптестерін құттықтап, мерекелеріне осындай құрмет көрсеткен қала басшылығына ризашылықтарын білдірді. Биылғы жыл ТДК-42 арнасы үшін өте бір сәтті жыл болды. Көптеген әріптестеріміз облыс әкімі атынан алғыс хат алды, министрліктен алғыс хат алды, және бір ең үлкен қуаныш республикалық тұмар номинациясының өңірлік үздік телеарнасын осы ТДК-42 телеарнасы жеңіп алды. Барша әріптестерімді құттықтаймын. Журналистер үнемі қарбалас жұмыс үстінде болып, өзінің емес өзгелердің мұң мұқтажын күйттеп жүретін жасырын емес. Бұл күні де тынымсыз тірлікпен айналса жүріп, айрықша құрмет қошеметке бөленген сала өкілдері үшін кәсіби мерекенің орны бөлек. Әдемі кеште оралдық көркем өнерпаздар әсем әнмен әуелетіп, мереке иелеріне көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Марсел Шахиев, ТДК-42 телеарнасы. Оралда өткен демалыс күні Жайық Дана қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен әйелдерге арналған бүгіннен баста атты кездесу өтті. Оған 100-ге жуық нәзік жанды қатысып, түрлі бағыт бойынша кеңестер берілді. Қасушылар қазіргі қазақ қоғамындағы әйел мәртебесі, отбасылық құндылықтар, бала тәрбиесі хақында әңгіме өрбітті. Әсіресе бала күтімімен үйде отырған аналарға түрлі бағытта кеңестер берілді. Оның ішінде кәсіпкерлікке баулу, бала күтімінде отырып, нәпақасын табу бойынша қажетті ақпараттар айтылды. Қызығушылық жоғары. Жалпы бұл іс-шара Орал қаласының ішкі саясат бөлімінің қолдауымен жүзеге асырылуда. Іс-шараға түрлі санатта еңбек етіп жүрген ханымдар шақырылды. Бірі кәсіпкерлік саласында кеңес берсе, екінші бірі түрлі үйрету курстарының маңыздылығы туралы мәлімдеме жасады. Оның ішінде әсіресе әлеуметтік желідегі белсенділік жөнінде де сөз болды. Шақырылған қонақтардың бірі журналист әріптесіміз Шарипа Базырбаева. Тілшілік қызметінен уақытша бой үзіп, отбасылық кәсіпте отағасына қолдау көрсетіп жүрген қос баланың анасы желіде белсенді болудың пайдасы туралы ойымен бөлісті. Қоғамда жүргесін, ортада жүргесін аздап қарайып қалатын сәттер болады. Десе де енді сол қарайып қалмайын деп қырда отырсақ та әлеуметтік желіні белсенді жүргізіп жүрмін. Мен өз басым осы бағытта әңгімелейтін боламын. Ешкімге ақыл айту мақсатында емес. Әйел адамдар бүгінгі біздің кездесуден кішкене болса да бір өзіне керегін алса, біздің бүгінгі шараның жалпы мақсаты орындалды деген сөз. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта мұндай іс-шараларды аудандық деңгейде өткізуді де жоспарлап отырғандарын айтты. Олардың айтуынша, әсіресе мұндай келелі жиындар ауыл келіндер үшін мүмкіндіктер кілті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК-42 телеарнасы. Балалардың техникалық шығармашылығын дамыту заман талабы. Әсіресе авиа үлгілеу спортына деген қызығушылық жоғары. Оралдық оқушылар ұшақпен дронды ұшырудың тілін меңгеруде. Жас таланттар республикалық халықаралық байқауларда өңір намысын абыроймен қорғап жүр. Арнамыздың түсірілім тобы жас инженерлермен тілдесіп келген болатын. Ұшақ басқаруда армандамайтын бала кемдегем облыстық балалар техникалық шығармашылық орталығының авиа үлгілеу үйірмесі бала қиялына қанат бітіріп, ұшақты пультпен басқаруды үйретеді. Ол үшін қатысушы өз қолымен ұшақ жасап шығарады. Соңғы жылдары балалар дрон ұшыруды үйренуде. Көзілдірік арқылы дронды алыстан басқарады. Әуе техникасын практикада қолданбас бұрын компьютер арқылы білімін толықтырады. Белгілі бір уақыт компьютермен жаттығады. Дронмен жұмыс әлемдік деңгейде сұранысқа ие. Әрі кез келгенің қабілеті жете бермейтін спорт түрі дейді үйірме жетекшісі. Бұл жерде балалар деген ұшақпен пультпен басқарып үйренеді. Бұл бағытта авиада үш бағытқа бөлінеді. Еркін ұшатын планер, кордалы и радиомен басқарылатын, пультпен басқарылатын үш бағытқа бөлінеді. Бұл жерде балалар 8-9 жастан бастап келеді. Бұл жерде ұшқыш боламын деп емес, ең біріншіден балалар болашақ инженер боламын деп келу керек. Бұл жерде тек қана шақты тек басқару үйрену емес, оны қалай жасау керек, технологиясы бар өзінің, соның бәрін қамтамасыз етіп үйренеді. Дронды қазір дамытып жатырмыз. Неге десең, қазір дрон қазіргі уақытта керек нәрсе. Бұл алыстан басқарылатын дрон, очки арқылы басқарады. Бұл өзінде республикалық жарыс және халықаралық жарыстар өте көп.
Бұл енді басқа мемлекеттерді, Еуропа мемлекеттерінде өте жоғары тамыған. 16 жастағы Даниэль Казымов сабақтан тыс уақытын үйірмедегі жұмысқа арнайды. Авиа бағытындағы білімін жетілдірген жас инженер бүгінде дрондардың техникасын жатқа білет, түрлерін жаңылмай ажыратады. Болашақта алып ұшақты тізгіндеуді армандайды. Қазір үзбей дайындалып, түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысу арқылы тәжірибесін шыңдап жүр. Жыл басында Татарстан Республикасының Қазан қаласында өткен Болашақ ойындары халықаралық жарыста Қазақстаннан алғаш рет қатысқан оралдық шәкірт үздік ондықтың тізіміне енді. Айта кетсек, бұл додаға ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та арнайы келген болатын. Мен авиаүлгілеуге 4 жылдан астам қатысып отырмын. Сол 4 жылда 1 жыл дрондармен қатысып, Қазан айынан бастап қатыстым. Дрондардың себебі таңдауы, себебі ол маған қызық және ұнайды. Осындай скорыспен ұшуға ұнайды. Болашақ арманым ол әлем деңгейіндегі әлемді қарау, сол жарыстарға қатысу. Авиаүлгілеу үйірмесінің қатысушылары таяуда оңтүстік Астана, Алматыға сапар шекпек. Бұл биылдыққа екінші сапар. Маусым айында дарынды шәкірттер әлемдік деңгейдегі дрон жарысынан жолдама алса, енді сол сында бақ сынамақ. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Алтайдың ар жағынан келген ақпарға тоқталсақ, оралдықтар белестерді бағындыруда. 27 маусым мен 2 шілде аралығында Қытай еліндегі Макао қаласында жауынгерлік самбодан Азия чемпионаты өтуде. Жарысқа 20 мемлекеттен 250 спортшы қатысты. Әлемдік додаға қатысу үшін Қазақстан Республикасы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті полиция қызметкері, полицияға лейтенанты Құралай Қабырайқызы шақырылған болатын. Аталған чемпионатта әйелдер арасындағы шенді ару команда сапынан 54 келілік салмақ дәрежесінде өнер көрсетіп, қола жүлдегер атанды. Ал ерлер құрамасында батыс қазақстандық Нұрбол Серіков, Армат Қабдолов, Темірлан Көлбай жүлделі орындарға ие болды. Орал қаласын абаттандыру мәселесі 2 шілде сағат 19:30 Айтарым бар ток-шоуында талқыланбақ. Эфир тізгіншісі Айнұр Төлеғалиқызы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.